саламатсыздар ма оқушылар өткен сабақта мұхтар әуезовтың көксерек шығармасымен танысқан болатынбыз жалпы жазушы әңгімені неге көксерек деп атаған деп ойлайсыңдар жазушы ойын қалай түсіндірер едіңдер иә балалар дұрыс айтасыңдар көксерек адам мен табиғат арасындағы байланысты көрсететін шығарма 1929 -шы жылы жарық көрді ата бабамыз қасқырды көп бөрі деп атап қадір қасиет тұтқан оның атын атамай ұлыма итқұс деп атаған жазушы шығарманы көксерек деп атағанмен мұнда қасқыр тағдыр ғана емес сонымен қатар адам мен табиғат арасындағы күрделі өзекті мәселені көтерген олай болса біз сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз біз бұл шығармадан бөріні қанша қолға үйретіп баққан мен үйірін іздеп кететінін білдік олай болса бүгінгі сабағымыздың тақырыбы үйірін тапқан көксерек мұхтар әуезовтің көксерек шығармасының желісімен 1973 жылы көксерек көркем фильмі түсірілген тұсаукесері кесері 1974 жылы сегізінші сәуірде мәскеуде өтті фильмнің режиссері долумыш Океев. фильм 1974 жылы әзербайжан астанасы бакуде өткен одақтық кинофестивальдің бірінші жүлдесіне ие болады құрмаштың ролінде ойнаған актер қамбар уәлиев бір сұхбатында киноға түскеннен соң мен күлуден қалдым деген екен демек құрмаштың рөлін ойнау оңайға соқпағаны қай кейіпкердің іс әрекеті сендер үшін әсерлі болды тұлға дегенді қалай түсінесіңдер шығарманың басты кейіпкерлері кімдер тұлға дегеніміз өз өмірінің субъектісі иесі ол сыртқы ортамен яғни өзге адамдармен қарым қатынас жасау арқылы әрі өзінің ішкі жан дүниесіне бойлай отырып көптеген даму сатыларын бастан кешетін өз өміріне деген жауапкершілікті сезінетін адам шығарманың басты кейіпкерлері құрмаш пен көксерек жақсы жауаптарыңызға рахмет әрі қарай мақсатқа бағытталған тапсырмаларды орындайық қанекей балалар топ болып жұмыс жасаймыз бірінші тапсырма шығармадағы кейіпкерлерді талдап әр топ өзінің образына бұл мен деп портреттік мінездеме беріңдер құрмаш тобы шығармадағы құрмаш бейнесін ашатын тұстарын табады құрмаштың образын және тұлғалық болмысын ашады көксерек тобы шармадағы көксерек бейнесін талдайды көксеректің іс әрекетіне баға береді иә балалар дұрыс айтасыңдар құрмаш көксеректі күшік кезінде ауылға келіп бағып қаққан құрмаш көксеректі қатты жақсы көреді Бір беткей, жанашыр мейірімді ақылды бала ал көксерек көксерек адамдар арасына сіңісіп кете алмады құрмаштан көрі ақ қасқырмен тез бауырласты қасқырды қолға үйретуге болмайтынын дәлелдеді жақсы балалар тапсырманы орындап болсақ екінші тапсырмаға көшейік екінші тапсырма фило кестесін толтыру әдісі арқылы жүзеге асырылады берілген кестені толтырыңдар Ө, бірінші кестеге шығармадан кейіпкер бейнесін ашатын деректер жинаңдар екінші кестеге кейіпкер туралы өздеріңнің ой пікірлеріңді жазыңыздар үшінші кестеге кейіпкер тұлғасын ашатын сұрақтар жазыңыздар төртінші кестеге автор кейіпкерлерді қалай суреттеген автордың кейіпкерді суреттеудегі қолданған тәсілдерін атаңыздар ойланыңыздар иә балалар дұрыс айтасыздар ықтимал жауаптар көксерекке ауыл тұрғындарының қарсы болуы оның ауылда өсуі мінез құлқындағы қасқырға тән ерекшеліктері көксеректің өз тұқымын тануы бірнеше рет жоғалып кетуі қасқыр үйіріне қосылуы ақ қасқырмен жұп құруы көксеректің ақ қасқырмен қосылып төңіректегі ауылдарды шулатуы қорадағы қойларды жаралауы міне мұның барлығы шығарманың дерегі пікір ретінде табиғатқа қиянат жасау оның тыныштығын бұзу мәселесі қауіпті мәселе деп айтуға болады сұрақ ретінде әңгіме негізіндегі басты ойды ашатын ең негізгі оқиғалар қайсы деп ойлайсыңдар қолданған тәсіл ретінде баяндау суреттеу сипаттау теңеу эпитет метафора тәсілдерін тағы да басқа тәсілдерді атауымызға болады және оқушылар үшінші тапсырма вен диаграмма салыстыру әдісі арқылы жүргізіледі көксерек шармасын өмірмен байланыстыра отырып ұқсастығын салыстыра талдаңдар яғни ө, көксерек шармасын өмірмен байланыстырасыздар тапсырманың дискрипторы шарманы талдайды өмірмен байланыстырады